Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін қазақ тіл сабағы. Ұлттық киім асыл мұра тақырыбын әрі қарай жалғастыратын боламыз. Күннің жады мен тақырыпты дәптерлеріңізді ашып жазып қойыңыздар. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаты жарнаманың рәсімделуі арқылы жанрлық ерекшелігін ажырату. Жарнама құрастырып жазу. Балалар, сіздер бұған дейін жарнама деген ұғыммен таныссыздар ма? Бұрын естулеріңіз бар ма? Жарнама сұраныс көбейту мақсатында жасалатын хабарлама екен. Яғни жарнама қандай да бір киімге, тауарға, көлікке, немесе баспанаға, немесе түрлі қызмет көрсету түрлеріне жасалуы мүмкін. Яғни бұл жердегі жарнаманың негізгі қызметі қандай да бір тауардың өтімділігін арттыру. Оған көрермен немесе клиент жинау мақсатында. Немесе жұртшылықты белгілі бір жаңа өніммен таныстыру мақсатында жасалуы мүмкін. Үшіншіден, жарнама өзгелердің қызығушылығын арттыру мақсатында жасалады. Жарнама қайда жариялануы мүмкін? Біріншіден, жарнама баспасөз беттерінде, яғни әртүрлі газет журналдардың бетінде жариялануы мүмкін. Екіншіден, радио жарнама, яғни радио хабарландырулар арқылы жасалатын жарнаманың түрі. Үшінші, тележарнама, яғни телевизиялық бағдарламаларда жасалатын көрсетілімдер немесе әртүрлі бағдарламалардың арасында түрлі жарнамалар жіберіліп отырады. Бұлар тележарнама деп аталады екен. Төртінші, сыртқы жарнама, яғни біз көшеде әртүрлі көріп жүрген жарнамалық тақтайшалар немесе афишалар, яғни киноның немесе театр спектакльдерінің афишалары, билбордтар, әртүрлі экрандары жатқызамыз. Бесінші, көліктегі жарнама, яғни әртүрлі көлік түрлері, автобус, троллейбустағы жарнамаларды жатқызамыз. Алтыншыдан, интернеттегі жарнама, яғни қазіргі таңда жарнаманың ең көп тараған түрі екен. Балалар, сіздерге жарнама түріне мынадай мысал келтірейін. Мысалы, қымызхана фабрикасынан шығатын қымыз өніміне мынадай қылып жарнама жасауға болады екен. Ұлттық сусындар ұлт құндылықтарының бірі. Қымызхана фабрикасынан қымызын тат та мол қуатқа бөлен. Қымыз асыл тұқымды ірі қаралардан сауылып, жоғары дәрежеде тексерілген. Сапасы өте жоғары, әрі бағасы да тиімді. Келіңіз де көріңіз. Мекен жайымыз Алматы қаласы, Шоқан Уәлиханов көшесі, қымызхана фабрикасы. Байланыс телефоны 8-839-839-76-54. Мінеки осындай жарнамаларды сіз радиодан, теледидардан, немесе әртүрлі газет беттерінен, көшеден көріп, естіп, тыңдап жүрулеріңіз әбден мүмкін. Біз бүгін жарнаманың не екендігі, оның қызметі, қалай жазылуы, жанрлық ерекшелігімен мінеки таныстық. Енді сіздерге тапсырма, оқу тапсырмасы. Нұршақ сән үйінен дайындалатын қазақи бешпентке, яғни ұлттық киімнің түрі ғой бешпент деген. Осындай қазақи бешпентке жарнама жазу тапсырылады. Бұл тапсырманың дескрипторы, яғни жарнаманың ішінде не болу керек? Мәтінін қызықты жазылады. Бағытталған аудиториясын анықтайды. Яғни кімге арналып жазылып тұр бұл жарнама? Сатып алушылар десеңіз болады. Немесе өзіңіз тағы да жарнаманың қызықтылығын, тартымдылығын арттыру үшін басқа қандай сөз қолданасыздар? Соған байланысты. Үшіншіден, тауардың маңыздылығын, яғни сапасын, сәнділігін, пайдасын тартымды жеткізеді. Балалар,
тапсырманы орындап болғаннан кейін міндетті түрде мұғалімге жолдаңыздар. Сіздерге тапсырма орындауға сәттілік. Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңыздар.